Жаз буынға Михаил Аверин атындағы жүрлікті әдеби бірлестіктің мүшелері жаңа кітаптарын таныстырды. Шара Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада өтті. Оған оқушылар мен қаламгерлер қатысты. Михаил Аверин атындағы әдеби бірлестік 1992 жылы құрылған. Ұйымға жергілікті жазушылар мүшелік етеді. Солардың бірі Оксана Ефремова. Жастайынан қалам мен қағазда серік тұтқан шығармашыл жан бүгінде бірнеше жинақтың автор атанып отыр. Нәзік жанданың әдеби бағытта екі кітабы жарық көрген екен. Бірінші кітабым «Интроверсия» деп аталады. Бұл өлеңдер мен прозалардың жинағы. Ал екіншісіне «Векторы» деген атау бердім. Ол баспадан биыл ғана шыққан. Мұнда менің түрлі жанрдағы шығармаларым топтастырылған. Яғни ертегілер, өлеңдер мен мақалалар да кездеседі. Бірлестікке ақынжанды жастар да мүшелік ете алады. Мәселен, ұйым құрамында 16 жастағы Илья Филин деген дарын бар. Ол биыл өзінің шағын кітабын жарыққа шығарған. Жазушылар осындай талантты жастарды тілге тиек етіп, оқушыларға үлгі ретінде айтты. Осы шараның арқасында мен көптеген жерлер жазушыларымыздың туындыларымен таныстым. Өзіме қиял ғажайып сиқыр туралы жазылған шығармалар ұнайды. Шара соңында жазушылар оқушыларға өз кітаптарын тарту етті. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.